Мемлекеттік күзет қызметінің әскери құрылымы жас сарбаздармен толықты. Бүгін Алматыда 300-ге жуық сарбаз әскери ант қабылдады. Олар отан алдындағы борышын адал орындап, халық пен елбасы тарапынан жүктелетін міндеттерді жауапкершілікпен атқаратындығын жеткізді. Антына адал, сертке берік әскерилер одан кейін қарумен және қарусыз жоғарғы деңгейде саптық амал тәсілдерді асқан шеберлікпен орындады. Шара көпшіліктің көңілінен шықты. Енді әскери жаттығуларға машықтанған сарбаздарға бүгіннен бастап елдің басшысын және өзге де күзетілетін адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз етумен қатар мемлекеттік рәсімдерді күзету жүктеледі. Алдағы мақсатым өзімнің бір жылдық қызметімді өте керемет өтіп шықсам, әрбір қазақ жігітіне мойнына танылған парыздардың бірі ғой отанды қорғау, мемлекетті қорғау. Дәл соны асқан абыроймен атқарып шықсам деймін. Және де алға қойған мақсатым енді осы саланы ары қарай жалғастырсам.